Сәлем, тарих дайын сабақтар каналына қош келдің. Тарих пәнінің мұғалімі Емегенім Әлия Түйебаевна. Каналға тіркелі видеоларды достарыңызбен бөлісіңіздер. Сәлеметсіздер ме оқушылар, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркелі лайк, пікір қалдырыңыздар. Видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. 13 сынып. Құқық негіздері пәнінен жиынтық бағалау тапсырмасы. Іс жүргізу құқығының негіздері бөлімі бойынша жиынтық бағалау тақырыбы қылмыстық процесс субъектілері, әкімшілік процесс түсінігі мен міндеттері мен қағидаттары. Оқу мақсаты қылмыстық процесс субъектілерін ажырату, әкімшілік процесті жүзеге асырудың құқықтық негіздерін анықтау. Бағалау критерийі қылмыстық процесс субъектілерін анықтайды, әкімшілік процесті жүзеге асырудың құқықтық негіздерін анықтайды. Ойлау дағдылары қолдану, орындалу уақыты 15 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталатын болсақ, тест сұрақтарына жауап беріңіз. Бірінші сұрақ, қылмыстық процесс дегеніміз не? Яғни А жауабы, соттың, прокурордың, тергеушінің, анықтау органының басқа да қылмыстық іс өндірісіне қатысушылардың заң мен реттейтін қызметі. Екінші сұрағымыз, қылмыстық іс жүргізу объектілері субъектілер дегеніміз сынысқасы мемлекеттік органдардың лауазымды адамдар және тиісті тергеу сот қызметтеріне қатысуға құқығы мен міндеттілігі бар адамдар. Үшінші сұрақ, дәлелдемелер ұсыну бойынша міндеттерін орындайтын процеске қатысушылар бізде бұл сынысқасы куәгер мен сарапшылар. Екінші тапсырмаға тоқталайық, әкімшілік объекті мен субъектісін жүзеге асыруға қатысты ұғымдардың анықтамасы жазыңыздар, яғни әкімшілік іс жүргізу объектісіне анықтамасы түрлі құқық салаларымен реттейтін қоғамдық қатынастар. Олар әкімшілік, еңбек, қаржылық, азаматтық және де қылмыстық құқықтық қоспағанда. Егер олар мемлекеттік басқару органы атқарушы билік өкілеттігі саласында болса. Екінші, әкімшілік іс жүргізудің қағидалары, яғни атқарушы органдардың жүктелген міндеттері мен қызметтерін іске асыру үшін жасалатын іс-қимыл жиынтығы. Қағидалары: бейтараптылық, заңдылық, объективтілік, теңділік, кінәсіздік, презумпция, жариялық, әкімшілік шешімдеріне шағымдану құқығы, жеделдік пен үнемшілдік, бейтараптық. Үшінші, әкімшілік құқық бұзушылықтың объектісі заң нормалары арқылы реттеліп, әкімшілік жауаптылық шараларымен қорғалатын қоғамдық қатынастар, мысалы, ар ождан, еркіндігі мен әртүрлі діни бірлестікте туралы заң бұзушылыққа байланысты әкімшілік құқық бұзушылық нысанын азаматтардың құқығы болып табылады. Әкімшілік құқық бұзушылықтың субъектісі бұл жеке немесе заңды тұлға. Қылмыстық құқық бұзушылық жасаған кезде жасы 16-ға толған жеке тұлға қылмыстық жауаптылыққа тартылады. Тек ақыл-есі дұрыс жеке тұлға ғана әкімшілік құқық бұзушылық субъектісі болады. Жалпы бізде 7 ұпай. Сіздерге ақпарат пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіңіздер, алдағы уақытта жиынтық тапсырмасы болады.